Assalamualaikum, tikele efirde jañgalıktar studiyada Bawıржан Bakıtbekulu jäne suurda audarmaşı Jambota Särsenbayeva. Мемлекет басшысының өкімімен Тимур Сүлейменов ұлттық банк төрағасының орынбасары қызметіне тағайындалды. Сондай-ақ, президенттің жарлығымен Қазақстанның Египеттегі елшісі Арман Исағалиев Алжир және Тунистегі елші қызметін қоса атқаратын болды. Түркістан облысы Төлеби ауданының орталығы Ленгер қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде 4 адам газдан уланып көз жұмды. Tekseris barsında 3-cü qabattağı pəterden bir otbasının 3 müşesinin jene 4-cü qabattağı pəterden bir əyildin denes tabıldı. Alınala bolcan boyunca 3-cü qabattağı pəter iyesi gaz kolonkasının ornatıp, onun tütündügün jeldetkiş elisine qosıp qoygan. Osının saldarından gaz 3-cü qabattan 4-cü qabatqara jayılgan. Oqiqa orında polisiya jene 4-cü jağdaylar bölümünün qızmetkerleri tergeu jürgizip jatır, sot medicinalıq saraptama tayinlandı. Arnaya komissiya qurulup, anıqtau jumıstarı bastalgan. Qaza bolgandardın tuğan tuustarına қажетті көмек көрсетілетін болады. Бүгін таңертең Алматы облысы Алагөл ауданының Үшарал қаласында 7 адамға иіс тиді. Олардың бірі 6 жастағы бала, тағы біреуі 2 жасар нәресте. 48 жастағы ер азамат жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Қазір 6 адам ауруханада жатыр. Куәгерлердің айтуынша, пештің көмейі бітеліп қалған. Қарағанды облысында 19 елді мекенде су басу қаупі бар. Ағыс қатты екі өзен Нұра мен Шерубай Нұрада судың мөлшері өлшенді. Соның негізінде Нұраның кей аумағында ылғалдылық межеден 2 есе артық екендігі анықталған. Жалпы 2015 жылдан бастап облыста 180 шақырымнан астам бөгеттер салынып, өзен орналарының су жайылуы мүмкін 46 шақырым жағалауы нығайтылды. Бұған қоса жол бойындағы су өткізетін 6000 құбыр тазаланды. Соның арқасында 155 елді мекенге төнер қауіп сейілген. Қазір су қоймалары қатаң бақылауда, жалпы биыл су тасқынының алдын алу жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінген. Үлкен 2-3 су қоймаларын өте бақылауға алып отырмыз. Самарқан су қоймалары, қоймасы Ынтымақ, Шерубай Нұра, солардан қазір судың деңгейін азайту жұмыстары басталды. 10 метр текше метр секундынан бүгінгі күні суды жіберіп атыр. Осы су тасқынының алдында уақытының кезіне дейін, ең төменгі деңгейіне дейін жеткіземіз. Павлодарда көп қабатты үйлерге бүгін су толықтай беріле бастады. Бұған дейін коммуналдық апат салдарынан 30-дан астам үй мен бірнеше әлеуметтік нысандағы жұртшылық сусыз қалған еді. Қазір жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Тұрғын үй инспекциясы мамандарының айтуынша, құбырдың жарылған жері әлі де анықталмаған. Апатта жылу тарату жүйесіндегі ақаудан болуы мүмкін деген болжам расталмады. Қазір шаруашылық және ауыз су құбырлары тексеріліп жатыр. Сирияда күрд жасақтары Ирак және Левант лаңкестік ұйымының содырлары бекінген Әл-Багуз қаласын шабуылдауға көшті. Өйткені бұл аумақтан барлық бейбіт тұрғындар эвакуацияланған. Дейр-әз-Зор провинциясындағы шаһар қаңтар айынан бері қоршауда, бірақ мұнда бейбіт тұрғындар болғандықтан шабуылдауға мүмкіндік болған жоқ. Өткен ақпан айында қаладан 20 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Олардың арасында қаруларын тастап берілген лаңкестер мен олардың отбасылары бар. АҚШ Мадуро билігіне қарсы тағы да санкция салды. Вашингтон бұл жолы Венесуэланың 49 шенеунігі мен олардың отбасы мүшелерінің визасының күшін жойды. Вашингтонның мәлімдеуінше бұл тұлғалар елде адам құқықтарын бұзып, сыбайлас жемқорлықпен айналысқан. Еске сала кетейік, Венесуэлада саяси толқулар қаңтар айында басталған. Оппозиция жетекшісі Хуан Гуайдо өзін уақытша президент деп жариялап, оны көптеген мемлекет қолдаған еді. Алайда Николас Мадуро бұл АҚШ-тың арандатушылығы деп халықтың наразылығын күшпен басуға тырысуда. Билік шетелдерден жіберілген гуманитарлық көмекті де ел аумағына кіргізбей отыр. Біздің елде ең төмен жалақы алатын бюджетті қызметкерлердің еңбекақысы 1 шілдеден бастап 30%-ке артады. Бір ғана Ертіс өңірінде осы санатқа жататын 22 мың тұрғын бар. Жалақыны көтеру үшін биыл 6 миллиард ал келесі жылы 12 миллиард теңге қарастырылады.
Бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалында партияның 18-ші съезінде жүктелген міндеттерді талқылауға арналған облыс активінің отырысында айтылды. Съезде басым бағыт ретінде Бұқараның әлеуетін көтеру жайы аталып, нақты тапсырмалар берілген болатын. Аймақ басшылығы осы мақсатта арнайы өңірлік саясат түзіліп, жүзеге асады деді. Ал облыстағы жетекші партияның филиалы халыққа көмек деп аталатын арнайы жобаны іске қоспақ. Сосын аудандарда екі қабатты үйлер салынып, тірек ауылдарды дамытуға баса мән берілмек. Для 400 многодетных сельчан. Көп балалы 400 ауыл тұрғынына 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 252 мың теңге жаңа бизнес идеяларға беріледі. Сонымен қатар 200 айлық есептік көрсеткіш 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз негізде мемлекеттік несие қарастырылады. Екіншіден республикада биылғы жылға 14 мыңдай шағын несие беру жоспарланған. Олардың 5 мыңы кәсіпкерлікті дамыту үшін көп балалы аналарға және мүгедектігі бар азаматтарға бағытталады. Осы Павлодарда еңбек әйелдері Қазақстанның басты құндылығы деген атаумен аймақтық еңбекші әйелдер форумы өтіп жатыр. Жиында кәсіподақтардың жұмысын жаңғыртуға арналған жол картасын әзірлеу жайы қаралды. Қазір қыз-келіншектер қоғамның бар саласын әлгерлетуге өз үлестерін қосып жүр, кәсіп ашып, өз ісін дөңгелеткендері көп, білім, денсаулық салаларында оларсыз елестету қиын. Солардың бірі Зейнегүл Арынова. Төрт баланың анасы ұзақ жылдар бойы орман шаруашылығында еңбек етіп келеді. Форумның мақсаты осындай бала тәрбиесін қызметпен қатар алып жүрген аналарға қолдау көрсету. Енді ол кісілер бізде міне тұқымбақтарды себуде, саябақтарда жұмыс істейді. Одан қала берді бақылаушы инспекторлық құрамда да жұмыс істейді. Сондықтан да мен ойлаймын, әйелдердің қазіргі бүгінгі таңда әр салада да өз орындарын тапқан әйелдер жетістікте жетіп жатыр. Бүгінгі форум ең басты мәселесі бұл еңбек әйелдердің бүгінгі күні жұмысын көрсету және де мынау айтып тұрмыз гендерлік саясат бойынша олардың біздің елімізге қосып отқан үлесін көрсету. Осылай аналардың осы жұмыста да үйде де осы әлеуметтік жағынан да егер де алсақ мәдени жағынан да саясат жағынан да өзін қосып отқан үлесі және де осыған байланысты уақыттың жеткілігі қалай үлгеріп отқанын көрсету. Оралда жас еріктілердің дербес ұйымы құрылды. Мақсат еріктілер қозғалысын дамыту, сол арқылы олардың қоғамдағы рөлін арттыру. Жалпы аймақтың белсенді жастары бұған дейін де жетім жесір, мұң мұқтаждарға көмектесіп, көпке үлгі болып жүр. Енді сол жұмыстарын жүйелеп, ширата түспек. Бүгінгі таныстырылым кезінде ұйым мүшелеріне арнайы куәліктер табысталды. Еркін пікір алаңында бас қосқан еріктілер алдағы жоспарларымен бөлісті. Ізгілікке құштар бұл жандарды қазір өңір кәсіпкерлері де қолдап отыр. Волонтерларға өзінің көмегім ретінде сұлулық салонына жеңілдік ретінде 20% қарастырылып отыр. Осы волонтерлар келіп біздің сұлулық салонымызға өздерінің қалаған қызметтерін жасауға болады. Және мен арқашанда еріктілер қозғалысына мен арқашанда көмектесуге дайынмын. Қалалық жастар ресурстық орталық жанында 100-ден астам волонтерларымыз бар. Бірақ дегенмен бұл ұйымдасқан топ. Бұдан бөлек қалада қайырымдылықпен, қоғамдық жұмыспен айналысып жүрген көптеген волонтерлар бар. Олар өздерімен өздері бөлек қолдарынан келгенше өздерінің ресурстарымен жұмыс істеп жатыр. Біздің мақсатымыз қолдау көрсету. Шығыс Қазақстан облысы Бородулиха ауданының тұрғындары үшін алғыс айту күні ерекше өтті. Кәсіпкерлер көп балалы тұрмысы төмен отбасыларға қол ұшын беріп, қайырымдылық жасаса, атқарушы билік өкілдері әскер азаматтарға мемлекеттен көрсетілетін қолдаулар жөнінде түсіндірді. Жалпы кеншілер, қалашығы саналатын Жезгент халқы үшін биыл игі өзгерістер көп болмақ. Аурухана мен жолдар күрделі жөндеуден өтіп, жедел жәрдем қызметіне жаңа көлік беріледі. Осы мақсатқа облыс қазынасынан шамамен 1 миллиард теңге бөлініп отыр. Жезгент кәсіпкерлер жақсылық жасауға құштар жандар. Көп түкірсе көл дегендей. Бүгінде олар бірігіп көмекке мұқтаж тұрғындардың үйіне асығып барады. Гүлім Жолдасбаева құрылыс мекемесінде жұмыс істейді. Балаларын жалғыз өзі бағып қағып отыр. Осыдан бір апта ма, бір жарым апта бұрын барып айтқан болатын акиматқа, осындай жағдайым бар деп. Міне көп-көп рахмет, сол алғысымды қабыл алып келіп жатыр. Маған көбі керек жоқ, маған баламды тегін тамақтандыруға кірістіріп берсе болды. Шешіп береміз деді. Ал Назым Сүлейменова бұл көмекті күтпегенін айтады. Алғыс айту күнінде жұрт мерейін үстеметіп,
халықты қуантқан кәсіпкерлерге шынайы ризашылығын білдірді. Сіздерге көп рахмет осындай сыйлыққа кеп бізді қуантқаныңызға. Жақсылықтарыңыз жалғаса берсін ары қарай. Көп балалы отбасы, мен 4 балам бар, 2 ұл, 2 қызым бар. Бізде 2 комната, соң квартира бөлінсе деп. Енді ипотека мен болса да былай төлегенге ай сайын. Ал халыққа қуаныш сыйлаған кәсіпкерлерге жергілікті әкімдікте ерекше кездесу өткізді. Жиынға облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері шақырылып, шағын және орта бизнесті дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламалар жөнінде кеңінен әңгімеледі. Өзекті мәселелер талқыланып, сұрақтар жауапсыз қалмады. Біздің жасағанымыз акциямыз мынау енді бірінші емес. Чамамыз келгенше енді ай сайын, квартал сайын жасап отырамыз. Көп балалық ата-аналарға, мүгедек балалар бар болған семьяларға жасап отырамыз сондай жағдайларды қарап. Сондай жандары ашитын адамдар содарға енді айтқым келіп тұр. Үлкен-үлкен рахмет. Өйткені сондай кісілер болмаса, мынандай акциялар болмаушы еді енді. Сондай адамдар көбейе берсе деп ойлаймын. Әкімдік қызметкерлері әр тұрғынның өтініші мен талап тілектері жерде қалмайды деп сендірді. Мен үшін бұл мерекенің мәні ерекше. Адамдарды жақындастыратын, ізгілікке шақыратын күн деп есептеймін. Ал біз ең бастысы халықтың көңіл-күйі көтеріңкі болып, тұрмыс сапасы әл-ауқаты арту үшін жағдай жасауға тиіспіз. Биыл Жезкент тұрғындары үшін игі өзгерістер көп болмақ. Кенттің әлеуметтік-экономикалық мәселелерін шешу үшін облыс қазынасынан 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп отыр. Биыл Жезкенттегі аурухана, полиция бөлімі ғимараты мен жолдар күрделі жөндеуден өтеді. Ал жедел жәрдем қызметіне жаңа автокөлік сатып алынады. Сонымен қатар, қалашықта бұрын болмаған пәтер иелері кооперативтері ұйымдастырылып, тұрғын үйлер ретке келтірілмек. Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы Бородулиха ауданынан. Семейде 80-нен астам ұлт пен ұлыс өкілдері тату тәтті өмір сүріп жатыр. Шаһарда алғыс айту күні бірнеше игі шара ұйымдастырылды. Қалалық мәдениет сарайында «Рахмет саған туған жер» деген тақырыппен концерт ұйымдастырылып, оған 40-тан астам үйірме мүшелері қатысты. Ал достық үйінде этно бірлестік өкілдері өнерлерін ортаға салып, достық, туған жер, отан туралы ән мен жырдан шашу шашты. Сан қилы тағдырмен Қазақстанға тұрақтаған әр ұлттың өкілдері қазақ елінің дархан көңілімен осындағы бақытты өмір үшін алғыстарын ақтарды. Мінекей ел қара шаңырақ достық үйінде 22 ұлттық мәдени орталықтар бүгінгі шараға өз өнерлерін көрсетіп, яғни жалпы қазақ халқына деген, қазақ ұлтына деген өздерінің ризашылықтарын, шын көңіл алғыстарын білдіріп жатыр. Бір-бірімізге жақсы тілек айтып, жақсы ниет айтып, алғыс айту бұл үлкен тәрбиелік мәні бар мереке деп ойлаймын, және бұл келешек ұрпаққа үлкен өнегелі іс деп ойлаймын. Астанада 270-тен астам оқушы роботтар сайысына қатысып жатыр. Темірге жан бітірген өнертапқыштар 4 бағыт бойынша бақ сынайды. Жарыс шартына сәйкес қатысушылар өз роботын сынақтан өткізу керек. Атап айтқанда, бала қиялынан туған құлтемірлер, сумо, лабиринт, хакатон, футбол секілді ойындарда өзара мықты анықтайды. Білгілердің бәсекесі жас буынның IT технологияларды меңгеріп, осы салада тың жаңалықтар ашуына бастама болады дейді шараны ұйымдастырушылар. Қазақстан Robotics Challenge жарысы биыл 4-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Мынау 2017 жылы цифрлы Қазақстан бағдарламасы шыққан соң біз бұны тағы да дамыттық. Негізі тек қана білім инновация лицейлері арасында тұр. Қазір бүкіл Қазақстан бойынша жарын жақтан дарын мектептері, қызмет мектептері, жалпы мектептер келіп жатыр. Қазіргі таңда қатысып жатқан бүгін 270 оқушы қатысып жатыр. 7 категорияда қатысып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.